Қарағанды медицина университеті жандағы аурухана жобасы Сеулде өткен конференцияда таныстырылды. Қарағанды қаласында 300 орынды көп салалы университеттік аурухананы салу және пайдалану жобасы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылмақ. Жаңа аурухана университеттің клиникалық базасына айналады. Жақын арада осы конференциялық жобаға қатысу үшін ашық халықаралық конкурс жариялау жоспарлануда. Конкурс тұтуаған инвестора қойылатын талап, ол объекті салып болғаннан кейін 17 жыл мерзімде сол объектінің эксплуатациясына жауап береді. Яғни оны өзі салат, барлық қажетті медициналық техникамен жабдықтайды, халықаралық стандарттарға сәйкес. Ал университет өз кезегінде сол жерде студенттерін оқытып, сәйкесінше халықты қабылдап, қызмет көрсететін болады.